Абдуқадыр Дамоллам. Шарқи Түркістанның яқынғы заман тарихыда өткен ветенпервер мәшһүр ислам алими. Уйғур милләтенең бишиге килеп аткан мустамликтен ибарат әҗәллек кысмәтнең хәтерен тунҗы булып фарк әткән. Өзидә дәүләтчилек иңи ва идеясын муҗассамлаган. Уйғур яңа маарифының асосчысы. Уйғур халқының унтылмас симасы Абдуқадыр Дамоллам. 1870 йылы Қашқар атышының Мәшһәдке тұташ Бағ-Эрих кентидә Абдул Варис исемлек диқан айлысыдә дөнья келген. Абдул Қадыр Дамолламның толық исми Абдул Қадыр Дамоллам бинни Абдул Варис Кәшфәри, яни әзизи булып түркчә Абдул Қадыр Дамолла деп язылды. Абдул Қадыр Дамоллам башлангыч мәлиматын Мәшһихтики Әзирти Султания мәдрәсәдә алган. 15 яшендә Қашқардагы алий илим йорты булган ханлык мәдрәсәгә оқышка кирип, Шәйхул Өлима Мулла Ислам Дамолламда оқыган. У Атыш ва Қашқар ханлык мәдрәсәләрендә игелгән билимләргә канаат кылмай, яши 20-ләргә уланганда Техма юқары илим илиш арзусы белән Бухарага сапар кылган. Айны елларда Бухарада оқуш әлламе булышның юлы иде. Чөнки 15-нче әсрдән кийинки Бухара ислам дини илиме буенча нопузлык алымлар ва мәшһүр мәдрәсләр топланган җай иде. Абдуқадыр Дамоллам Бухарага берип, у ярдыки Абдул Әзиз хан мәдрәсәсе гә оқышқа кергән. У Бухарада Мәулана Абдур Раззақи, Бухара муптиси Әвиз Хоҗанди, Қоқанның Шәйхул Ислами Дамолла Улуқ хан төрәмләрдән илми кәлам, фиқхи, тәфсир, тарих, әдәбият, парис теле, түрк теле, әрәп теле, Орду теле катарлык көп тарафлымылык пәнләр буенча дәрес алган. Ләкин кийинки чагларда Бухарадагы ислам маарифы чекинеп, илгарлык ва тараҡиятны жан җәһле белән чатка какыдыган идеяне тарҡытыш белән тонылган. Абдул Ҡадыр Дамоллам мондак Қалақ маарифның зиянлық тәсіріден қандақ құтылғанлығыны 1916 елі Шура журналығы язған әдәби бір мұсахибе деген мақалысы да мұндақ баян қылған. Сап, вижданымның вә бәзі хақиқатчы затларының сөз сөхбіті һәм йол көрістішілері Бухарада илім тәсіл қылыш жәрияны да асыл болған илімім. Хурапатлык ва гуманхорлык зулымыдын, шундакла мәнтик, калам, фәлсәфә китапларының шәри хашәлләре, катмакат узундын узунгы созылган сәпсәтләрдән хасил булган хурапат, зәнҗир кишәнләрдән акыл фикримне азат кылды. Абдуқадыр Дамоллам Бухарадагы елларда ислам дөньясындагы бөек алымлардан Ибни Таймия Ибни Кайюм Джаузи, Джамалыдын Афгани ва Шейх Мухаммед Абду катарлык алымларның әсәрләрен иҗтиһат белән укыган һәм чөңкур тадқиқ кылган. Абдуқадыр Дамоллам Бухарадагы укышын тәмамлап, Қашқарга кайтып келген. Тунҗи никахи көңледәкедек булмай, икенче кытым Наила исемлек кызны Америка алган. 1899 йылы тунҗи фәрзәнти Абдул Әзиз мәхсум дөньяга келген. Бу вакытта Европа әлләрендә маариф, мәрифәтчилек эшләре таза юксылып аткан булып, уйгыр җәмгыятедә булса, дәл буның әксичә җаһалат ва наданлык хөкем сурып атты. Абдуқадыр Дамоллам Қашқарга кайтып келгәндән киен бер мәзгил мөдәрислек кылган.
Bu jarayanda Sharqi Turkistonning jumladan Qashqarning o'zi hijrat qilishdan burunqi ahvoli bilan bu bir qancha yildan keyingi ahvolini o'z ko'nglida selishtirib ko'rgan. Abduqodir Damollam Qashqarda bir mazgil turgandan keyin 1906-yili yana hijrat qilib Haj safariga mong'an. U bu qitimqi safarida dunyo vaziyati va dunyodagi siyosiy o'zgarishlarni kuzatgan. Sharqiy Turkistonning ahvolini dunyo taraqqiyotiga solishtirib tadqiq qilgan. Haj farzini ado qilib bo'lgandan keyin Istanbulda 2 oy turib Misrga borgan. O'zining yozishicha Misrda donliq mutafakkir shayx Rashid Rizo Allava gezidining qurg'uchisi Mustafa Kamal Pasha qatorliq zotlar bilan ko'rishib, Sharqiy Turkistonning vaziyati va Uyg'ur xalqining ahvolini tanishtirib o'z aro fikr almashtirgan. U Misrda 2 oy turib, ondan vataniga qaytgan. U bir qitimliq nutqida xalqqa xitob qilib, mundaq degan: Rus va paranglarda bo'lgan ajoyib iqtidorlarning barchasi foydali ilmlar ta'lim etilmak sababidan maydonga kelgandir. Ustimizdagi ko'nglaklarimiz, ostimizdagi ko'rpalarimiz, chanoyu harvilarimiz, hattoki siyohu qog'ozlarimiz, qisqasi yalang'och tinimizdan boshqa nimimiz bor bo'lsa, barchasi shular qo'lidan ishlanib chiqqanligi. Ularda tarbiya durust bo'lib, ba'zilarda durust bo'lmagani uchundir. Uning yoshlarga xos qizg'in hissiyot bilan qilgan mundaq nutqlari Qashqardagi uchiga chiqqan mutaassiblarning qarshiligiga uchirgan. Qashqar ulamolari islohot degan atalg'uga Buxoro madrasalariga o'xshashla sug'uq qarab, Abduqodir Damollamni chetga qiqib, yetim qoldirgan. Natijada Abduqodir Damollam Qashqarda turolmay 1909-yili yana Qo'qon, Toshkent, Buxoro taraflarga yo'l olgan. Abduqodir Damollam bu safarida O'rta Osiyo islohotchilarining jadidchilik harakatlari bilan yaqindan tanishqach, Javohirul Hiqon, Miftahul Adab, Adabiyot ochqichi nomli kitoblarini yozgan. Miftahul Adib 1910-yili Sirojiddin Maxtumning ko'chirgan qo'lyozmasiga asosan Toshkentdagi G'ulomiya matbaasida bosilgan. Shu jarayonda Abduqodir Damollam yana Toshkentlik Murad Xo'ja Parischidan tarjim qilgan Turki Guliston nomli kitobiga taklif bilan she'riy taqriz yozgan. Abduqodir Damollam yana 120 kobletliq Muhammas nomliq asrini yozgan. Abduqodir Damollam bu asrida jamiyat, e'tiqod, axloq, ma'rif haqidagi tashabbuslari va tadqiqiy qarashlarini ifodalagan. Mazmuni cho'nqur, tili go'zal bu asar 1910-yillardagi Uyg'ur adabiyot tarixida yagona asar hisoblanadi. Abduqodir Damollam fikri o'tkir, bilimi mol, mas'uliyat tuyg'usi ustun, orzusi kuchli kishi bo'lish sifatida O'rta Osiyo islohotchilari bilan cho'nqur munosabat shakllantirgan. O'zining islohot niyati, jadidchi maktablarni ichish orzusini amalga oshirish uchun Bidoyatus Sarf, Hidoyatun Nahvi, Tasvilul Hisob qatorliq darslarni tuzib, Qashqarlik taraqqiyparvar savdogarlardan Nurizzoda Hoji Muhammad Ali, Abdurrahim Axun, Mahmud Axunlarning iqtisodiy yordami bilan Qozon shahridagi millat matbaasiga besib berish ham Qashqarga avatib berishga topshirib bergan. U Toshkentdagi mazgilida tuzigan Miftahul Adib nomli kitobining muqaddimasida samimilik bilan butun O'rta Osiyo davlatlaridagi turkiy xalqlarining iqtidorli kishilarga ilgari yaxshi olimlarning yo'lida minib, manfaatlik olim va oliy ma'rifni qo'lga keltirishga
тырышкайла деп мурожаат кылган. Бу китаплардан биз Абдукадыр Дамулламның нопозының күчүйүп, Оттыра Азия өлкөлөрдөгү абройлук өлүмалар ва жадичилердин бири болуп калганлыгын эс кыла алабыз. Амма онун түп гайысы Мэнчин Кытай мустамликчиси астыдагы аны ватыны ва халкын куткузуш эди. Абдукадыр Дамуллам 1911 жылы Алматы аркылык Голжа шаһырына келген. Голжа тараҡыят ва яңыча маарифны йолға ҡуйыш чәһәттә Шарҡи Туркстан буйынча алдыда китеп атҡан шәһәр иде. Бу йылларда Голжада Аковка Муса байлар, яни Хөсәм бай 1844-тен 1926-та инеси Баһаудун бай 1851-дин 1928-гече ачкан яңычы мектепләр дәсләпке кадәмдә шәкилләнгән иде. Абдукадыр Дамуллам Голҗада даңлык өлема. Абдумитти Али халифа белән сөһбәтләшеп, уныңга дин белән фәнни берләштереп укытыш. Укытылып аткан дәресләргә бер кысым фәнни дәресләрне киргизүш фикрен оттырга куеп, Усули Джадин, Усули Сәүтияның әнәнәви укытыш усули, усули кадимидин көп илгар һәм үнемлек ишкәнлеген төшендергән. Абдумутти Али халифа Абдукадыр Дамулламның фикрен катъи куллайдыганлыгын очык билдергән. У елларда Шарқи Туркстан зиминида яңа маарифтен сөз ичиш кыйын иде. Укытыш Оқыш ұсулы тамамен көніші болып, оқытышқа сәріп қылыдыған вақыт зияды көп еді. Мәдреслерді Нұрдын Абдурахман Джамиының әрәп тілі нәхвияге аид кафияның ұзахи болған шәрхи молла китапны оқыш үшінла 5 жыл вақыт кететті. Мұқаддыматы мәнтиқа, мәғуме юнания деген дәрісләр күчеп оқытылатты. Сәріп, Мөизи, Зенджани, Әвамил қатарлық грамматик китапларыны 5-6 йыллап оқытатты. Дәрісләрінің ішідә сап әкедеге ятыдыған білімлерге сәл қарылып, тәсәвіп намайындыларының китаплары күчеп оқытылатты. Шуңа, гәпні әдісіла Хапыз білән мәліві жәмейтінің әсәрлердің башлайдыған әрхіл Ләтипе вә Әбу Мұслим қатарлықларының жән қысәлеріні білдіғаларының әмісі мәліматы мол білімлік адам санылатты. 1912 елі Абдукадыр Дамуллам Қашқарға қайтып келгенден кейін ішіне алды білән мағарыптың башлаған. О, вақытны чың тұтып, үстін іліме. Иқтидарыны ішқы сәліп, ұйғыр маарыпының ән-әнісіге ижаби варыслық қылған асаста оқытыш ұсули, оқытыш мәзмуни, оқытыш материалы қатарлық жәхәтлерді бір юрыш ұслахатларыны іліп барған. Қашқарының шөхіретті герче, тарихта ілім мәрипет сүптеді дұнияғы тонылған мәшшүр шәхір болсыму, кейінгі күнлерге келгенде гоя көз теккендік, жахалетке қалған шәһәрләр қатарыда санылыдыған бұлып қалған еді. Герче, мәшһүр мәдреслер вә дини алымлар көп болсымы, сопи ишанларының тәсір күчімі сәл чағылығылы болмайдыған дәрежеде күшлік еді. Бұндақ мұхитта еші әмділі қырықтың халқыған. Абдукадыр Дамулламның ғайлеріні әмәлге ашуралышы асан әмәс еді. Қашқардығы өліма, ишаларының мұтлақ көпі намаз оқыш. Ибадет қылыштың башқыны артықча әм итқатқа мұхалып, яни бит әт деп қарайдыған дүниядың бихәвер, нәзар дайырысы тар кішілер еді. Татар зиялесі Нұшыраван Яошов саяхат қатырысы дә шу чағдығы әхвалны тәсвірләп, мұндақ язған. Тарихта ilim мәрипет нұры білән, ер көк арысыны нұрғы чөмілдірген бұ шәһәр. Шу йылларда мәдениет құяшыдын пүтінләй мәхрум халәтте, жансыз вә әрекетсіз, үлік шәһәрге айланып қалған.
Bu yerinin halkıda milli an, milli tuyğu yok. Bu yerdeki mekteplerde baştan ayakça Parisçe, Arapça kitaplar, Paris ve Arap edebiyatla okutuludu. Bu kitaplarının hemisi hurapi bayanlar bilen tolgan. Muşandaklıgıdın evlatlarga milli hissiyat tamamen yokalgan halette sakal çıkıdı. Muşundak ehvalda Abdülkadir Damollam öz halkıge, kandak kılganda İslam dinini hakiki mahiyeti bilen toğrı yetküzgülü buladığanlıkı. Kandak kılganda muvaffakiyetlik halda zamanı uygun, yeniçe mağarıp hareketini elip barğılı buladığanlıkı. Tesvirlüksüz nadanlık, har zebunluk işide kaymıkıp kalgan halkını uygutuş imkaniyetleri. Şarkı Türkistan'da umumi islahat hareketi ilip berişinin mümkünçilikleri üstüde izdengen. Tacavuzçı, işgalçı, mençin Xitaylardan aziz vatanını asaretten kutkuzuşunun imkanları üstüde baş katırgan. Bugün ziyalılar Abdülkadir Damollam hakkında demokratik islahatçı diyen tenetenlik atakını kullanıvatıdı. Biz bunu hata diyemeyimiz. Ama onlarının bu atak üçün bəxş etken məzmun yetersiz. Bu məzmun pəqət mağarıb ıslahatı, uqtuş usulü və uqtuş məzmunudaki ıslahat deyiliş bilanla kupaylanmaydı. Bu yerdeki əsli ilham mənbəsi Abdülkadir Damolladaki dövlətçilik inidir. Bizden penni ve dini ziyalilerimiz bugünkü küngüce bu noktini közdün kaçırıp geldi. Ya ki bulmasa yeterlik derecede ehmiyet vermedi. Gepnin tomtak bulup kalmaslığı üçün tarihini sel baştın birer kur eslep ötüşke doğru keledi. 14. əsrdən itibaren yeni deniz yollarının keşif kılınışı ve dövlət çıgırlarının yeniden belgilenişi sebeplik İpek yolunun stratejilik kıymeti tövelleşke başladı. 17. əsrge kelgende Şarkı Türkistan'nın dünya bilen bulgan münasibeti asasen üzüldü. 20. əsrge kelgende dünya halkı dünyada Uyghur isimlik bir milletinin barlıqıdın xəbərsiz kaldı. 1878. yılı Mençin Xitayları Şarkı Türkistan'ı işgal kılıvalgandın kiyin, Mençin Xitaylarının başlığı Zuzuntan bu müstemlikçisini başkuruşta burunqa oxşumaydıgan usullarını oylap tepişka başladı. Əslide, ilgirki istila xas çoğunluq mənmənlikdə bolğan və onu məngülük özgü qoşu öyleş xiyalımı işki tayin istila bolğan bolsa, bu qetimqisi bu zeminni mengülük müstemlikçisiga aylandırış məqsidi bolgan. Şunun üçün Xitaylar Şarkı Türkistan'nın yukarı katlam xan cemaati, dövlət erkanları, hərbi əməldar, yurt mötüvərləri, qatarlıq kişiler və bunların evlatlarını umumiyüzlük qırğın qılışqa ya ki Xitayca məktəblərdə oxutub özünün qalçısıqa aylandırışqa Allahide dikkat kıladığan bolgan. Nüpuzluklarga ciddi kargan. Bilimliklerini közdün kaçırmagan. Bu elde bir yol başçısının meydanga kelip yeni Xitay müstemlikçisinin kutulup ketişke yol koymaslık üçün bir dahinin yetişip çıkışıdaki maddi ve manevi şartlarını yok kılışka Allahide ehmiyet bergen. 1930 yılıdaki milli inqilabqa qadar bizden eğimizga, eğimizden asti katlamlarga, yani Xitaylar uluq, biz onlarının aldıda hiç nersige erzimeyimiz diyen ufkumni sündürüşke tırışkan. Bunun əməli örnekleri şundaq bolgan. Birinci, atlıq bir uyğur birer Xitayga uçurusa, dərhal attın çüşüp yol boşdışı, hem onunla tazim baca keltürüşü kerek idi. İkinci, bir Xitay bar sorunda her kandak bir Uyğurunun oltırışıga icazet yok idi. Bu diyulvatkan Xitayının əmaldar buluşu şart emez. Adetki cazanıxor Xitay, əsker Xitay,
ешқандак мәнсәп, әмәли болмаған Қытай болсыму, Авы Уйғыр бәйк, Аким, Шаңю болсыму, яныны шу Қытайның алдыда қол бағылап, өрі тұрышы шәрт еді. Үшінші, Қытай амбалар бұтханыға кіргенде мұсылман хакимлар, бәгілер бұтханы дәруасы алдыда қолларыны арқығы қылып, тізілішіп олтырышлары керек еді. 1912 елі Шарқи Түркістанның али әмәлдарлықыға тәйілленген Яң Зыңшин, яғни 1863-тін 1928-кіче өзінің сәвәнліклердің хатирі. Истиқбар хүджірсідікі хатирлер. Сәвәнліклердің савақ еліш үшін лаузи тәлиматыны оқыш, қатарлық бір юріш қол язма хатирлерді мұндақ деп язған. Халықны идар қылышның тәс бұлышы, білімліклерінің көп болғанлықыдың болған. Әхли халайықның білімлік болмаслықыны үміт қылымен. Білім арқылық әліні идары қылса, дөлетке апет келеді. Халықның білімі ашқан сірі олар, йоқ ердің путақ чықырып, яман ішларыны ойлайдыған болып қалады. Өнер техникісі бар адамлардың бірі көп болса, дөлетке апет келтірдіған адамдың бірі көп үйеді. Мектеплер яқшы әмес. Оқуғыларға яман тәлімәтлер арқылық пайдысыз ұруқларыны тарқытыды. Шоңа барлық мектеплеріні бекар қылып ташламай болмайды. Мән адам ішілтіште надан адамларыны ішілтімен ки, әргіз әқыллық, білімлі кішілеріні ішілтмеймен. Яң Зыңшин, яна, Ирақ шарықтын кәлдім мән. Чың сақлап тұрымен ғарыпни. Қалдырымен білімсіз надаллықта, падишаққа бой сұндырымен халықни. Деген шер арқылық өзінің әсли мәқсіні ұчуқ ішпадылыген. Бұлар Яң Зыңшинның Шарқи Түркістанға 17 ел хөкімранлық қылыш, яғни 1913-ден 1928-гіче жарияныда жүргізген сиясатының өрнекләр. Мана бұлар Манчжу Қытай тәжауызшыларының мустәмлікшісіге айланып қалған Шарқи Түркістанның һәм Уйғыр халқының умуми әхвалі еді. Мана бұлар Қытайның уйғырларын құллыққа көндіріш практикасы еді. Мұшындақ атмосферада туғылып өскен бір бала қандақ адам болып өсіп етіледі. Мана мұшындақ бір атмосфера ішіде бұл құллықтың құтылышқа рәхбәрлік қыладыған ашу ұлуғ Қытайны әйдіп етішке жүрет қылалайдыған адам шықшы қанчылік тәс ә? Әгер бұл әхвал яны 100 ел давам қылған болса, қандақ болып кетер еді. Бұның қорқынышлық ақыветі милләтні қайерге апырышны тәсәуір қылалыған интайын аз сандығы адамларының бірі Абдуқадыр Дамоллам еді. Абдуқадыр Дамолламның ұслахаты әсли махетіде мәніві кіліматның ұслахаты еді. Сияси ұслахатның бұқы еді. Чүнкі О қазанда оқуатқан вә қызмет қылуатқан чағларыда Исмаил Гаспрали, яғни 1851-ден 1914-кіче башлаған тілда, пікірді, ішта бірлік, чақырқының ауаз қошқышысы, тәшәббісшісі болған еді. Жәдетчілік, пәқатла дини жәхеттіке инқылап әмәс. Техімі мүхімі, милли мұстақылықның идеология сепедіке азырлықы еді. Абдуқадыр Дамолламның қазандыке, Бухарадыке сәбдашларғы қаран. Олар өктәбір инқылабының алды кейнеде Бухара жұмхөриеті, Қоқан жұмхөриеті, Хива ханлықы, Алаш орды ханлықы, қатарлық дөлетлеріні құрып, Русиядың мұстақыл болғанлықыны жақарламыды му? Мана бу жәдетчілік хәркетінің әсли ғол мұддаасы іжтимаи ұслахат әмәс. Сияси ұслахат ішкенлігінің дәлелі. Мана бу нұқтадың іліп, қатти халда бу қайта ойғыныш дәвредікі дөлетчілік іңімізнің көчтіні Абдуқадыр Дамоллам тіккен дияләйміз.
Абдуқадыр Дамулламның алахиди тәрбейлеген оқуғычылары болған. О, мәдірістіки оқуғычыларыны таллап, айрым дәріс бәрген. Талиплер ішчедін зехни учуқ яш талипларыны вә бір қысым шагырдларыны түрлік амал білен чәт әллердіки ұслахат идейсі бойыче оқытыладыған жайларға оқышқы чықарған. Баудын Бай, Шәмсідін Дамуллам, Құтлық Шәуқи, Хаджи Мухаммед Или қатарлық мәшшур мәрипет ашиналарымы оның шагырдлары еді. Японилік тәтқиқатчы Уиши Шиньочиру, яни Қашқардыки яңлыққа көчіш әркеті намлық мақалысы да дана ұслахатчы. Өлімі Абдуқадыр Дамуллам 1912 елі Қашқар шәһірде еңіче мектеп ашқан. Абдуқадыр Дамуллам Тәңіртауларының жәнубідегі Тарым вадисі әтрапыдегі жайларда мұсылманларыны еңіче мағарыпта тәрбиелеш үшін оқытқычы тәкліп қылыш білен бірге әр елі Истанбул, Қазан, Уфа, Оренбург қатарлық илғар мұсылман юртларға 10-15-тің оқуғычы чықырып тұрған деп язған. Бұ оқуғычыларының қыражетіні 1911 елі Истанбулда Абдурауп Фитрет, Осман Хожа, Абдул Азизи Ғолжаи, Мұқмедин Бәгжани ве Садық Ашур оғлы қатарлықлардың тәшкіл тапқан Хәйәт тәрбідін құрылған Бұхара мәрипет жәмиеті үстеге алған. Мана бұ айрым тәрбиеленген оқуғышыларының бірі Шәрқи Түркістан Ислам Жүмхуриетінің құрғычысы Сабит Дамуллам. Яни 1883-тің 1941-ге еді. Абдуқадыр Дамуллам Сабит Дамулламны чәт әлге оқышқа маңдырдыған вақытта Қашқарының қатты алым өлімалары юрт чоңларыны дәвәт қылып, қатты чай мұрасымы өткізген. Абдуқадыр Дамуллам бұл мұрасымда Сабит Дамулламны ашқарым мақтап, бұл бала бізлер арзу қылған, әмма заманның шәртлері түпейлі вә өзімізге шәртлер түпейлі біз қылалмаған чоң ішларыны қылыды. Көрісілер, чәттіке оқышыны түгітіп қайтып келгенде, о бір ұлуғ инсан болып қалады. Дегенлікіні дәліл қылымыз. Демәк, Абдуқадыр Дамуллам, Сабит Дамуллам вә оның құрдашларыдың бір дүркім яшларға мәқсус дөләтчілік еңі сыңдырген. Сабит Дамуллам хақиқатан Абдуқадыр Дамулламның күткенідек бүйік бір дөләт адымы болып, Шәрқи Түркістан тарихыға алтын әріп білен ісміні яздырған. Мана бұлар Абдуқадыр Дамулламның біз бүгін кечіп диққат қылалмаған, яки етерлік дәрежеде әхмиет бәрмеген дөләтчілік еңі. Дөләтчілік идейсінің пакті. Йығып етқанда Абдуқадыр Дамулламны Абдуқадыр Дамуллам қылған ұйғыр еңі мағарыпыға жәдечілік әркетіге асас салғанлықы әм дөләтчілік еңі вә идейсідір. Абдуқадыр Дамуллам Қашқарға қайтып келгенден кейін, Қашқарның әйіні дәвірдегі жахалет түтеклер қаплыған асманыға вә бұ зұлметлік асман астыда айван кәбей надаллық вә құлларча итаәтменлік білен хайат көчіруатқан халықыға қарап, чәксіз ечінған. Ұйғыр халықының мадди вә мәніві жәхетті Чаросия империясы білен Византия империясының талан тараш қылышыға ұшыруатқанлықыны. Тажауызчы мәнчин хакимиетінің амақат вә залым әмелдарларының тапыны астыда хар зәбутлық ішіде яшауатқанлықыны көріп, қаттық ғазапленген. Нәс басқан битчары халықның қандақ тәқтірге мұптыла болғанлықыны білместін. Аңсызларча тажауызчыларының, виждансыз мұнапықларының, наинсап байларының құлыға айлынып кеткенлігіні көріп, қаттық нәпіретленген. Өсмір балыларының тәрбиесіз, егізсіз қылуатқанлықыны көріп, қаттық өкінген.
Абдуқадыр Дамолламның жияни, мәшшур өліма, Зейнал Абидин Мәуливи Дамоллам, бір қытымлық үшірішта Абдушкір Мухаммед Имин, яни 1933-тін 1995-ке, ға Абдуқадыр Дамолламға мұнасуэтлік шындақ бір вәқәлікні ейтіп бәрген. Ишан Абдуқадыр Дамолламға, Иблисның бәтбәшіре шайтанға ойынышыдегі сәвәб немедін? Дәп суал қойған. Абдуқадыр Дамоллам. Аллах яратқан вә әммені білерліке білән малайларыны әйретті қалдырған. Адамге кібір, әсет тұтқанлықы. Шыныңдәк, малайлар арасыда тәприқі пайда қаладыған бұқтан білән шуғылланғанлықы вәжідін. Дәп жауап бәрген. Ишан, шайтанның аламеті неме еді? Деп суал қойған. Дамоллам, өзінің наданлықыны білмәсілігі еді? Деп жауап берген. Ишан, шу шайтанның бишареті неме болғай? Деп суал қойған. Дамоллам, наданлықты ятқан халықтың чыққан надан Ишанның наданлықыны тәрғіп қылышыдың ибарет. Деп жауап берген. Ишан дудуқлығаныча сорындын чықып кеткен.